Хромтау ауданы Ақжар ауылындағы жер үйде газ конденсаты жарылып, күйік шалған жет адам ауруханаға жеткізілді. Біреуі дәргерлер тексеруінен соң үйіне жіберілген. Ал бесеуі жансақтау бөліміне түсті. Зардап шеккендердің үшеуі бала. Денесінің 30-45% күйіп қалған. Дәргерлер жағдайлары тұрақты ауыр деп отыр. Ал апалы сіңілі екі әйелге медициналық көмек көрсету үшін облыс орталығынан білікті мамандар барады. Олардың да дене мүшелері күйіп қалған. Әзірге бәрі жансақтау бөліміндегі дәргерлердің бақылауында болады. Бұл жерде жарылыстың нәтижесі ол үйге 5 литрлік жаңағыдай пластикалық бөтелкеге газ конденсатын құйған. Және оны үйге кіргізіп қойған, үйдің кіреберісіне. Сол нәтижесінде жарылыс алып, соны ары қарай жаңағыдай жағдайға келіп соқтырды. Бұл деген өрескел бұзушылыққа жатады. Өрт қауіпсіздік ережелерінің, яғни жаңа жанғыш сұйықтықтарды және газ баллондарды үйде сақтауға мүлдем болмайды. Айта кетейік, облыста жыл басынан бері 3 рет газ баллоны жарылды. Өкінішке қарай бір бала қаза тапты. Сондай-ақ қалада да өрт оқиғасы тіркелді. 11 сәуір күні түске таман төтенше жағдай қызметіне Сәңкібай Батыр даңғылындағы көп қабатты пәтерлердің бірінде өрт шыққан туралы хабарлама түскен. Қызыл жалында ауыздықтауға 13 адам құтқарушы мен 4 техника жөнелтілді. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Қазір өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Мамандар өрт қауіпсіздік ережесін қатаң сақтауды тағы бір еске салды. Бұл жерде жаңағыдай ас үйдегі жиһаз өртенді. Өрттің қазіргі таңда салдары анықталуда, себебі және өрттен 2 адам құтқарылып, 10 адам эвакуацияланды. Оның ішінде 3-і бала. Және осы жерде айта кететін Ақтөбе облысының тұрғындарына және қонақтарына өрт қауіпсіздік ережелерін сақтауды сұраймыз. Себебі қазіргі жағдайда көктем келіп жатыр. Үйлер жаңағыдай семіліктер болып, қоқыстарды өртеп жатыр. Осы кезде абайлық танытуларын сұраймыз.